Женгу керек мәселеміз көп, демек женілген тұсымыз да көп. Солардың бірі жегі құрттай жемқорлық. Мемлекет басшысы жолдауында жемқорлықпен күрестің күн тәртібінен түспейтінін айтып, бұған сарапшылар мен қоғам өкілдерінде ат салысуға шақырған. Ақша дегенде алақан сықылаудан арылу үшін парасаттылық мектебін құру қажет. Осы аптада Нұр-Сұлтан қаласында халықаралық сыбайлас жемқорлыққа қарсы академия тараптары ассамблеясының 8-ші отырысы өткен. Сол жиында әлгіндей ұсыныс айтылды. Бұл Сауд Арабиясының тәжірибесі екен. Олар осы тәсіл арқылы мемлекеттік қызметкерлердің сыбайлас жемқорлыққа қарсы мәдениетін қалыптастырғандай болыпты. Яғни мемлекеттік қызметке кіріскен әр маман бірінші парасаттылық мектебінің оқуынан өтеді. Ассамблея жұмысына әлемнің 40 елінен 130-дан астам маман қатысып, тәжірибе алмасты. Қатысушыларды мемлекеттік хатшы Қырымбек Көшербаев ел президенті атынан құттықтады. Мемлекет басшысының құттықтауында Қазақстанның жүйелі түрде мойындалған халықаралық стандарттардың негізінде сыбайлас жемқорлықпен ымырасыз күрес жүргізіп келе жатқаны айтылған. Қазір елімізде сыбайлас жемқорлық деңгейін түбегейлі төмендетуге бағытталған реформалардың жаңа пакеті дайындалу барысында. Қазақстанда қазіргі негізгі документті айтатын болсақ, осы сыбайлас жемқорлыққа қарсы стратегия қабылданған болатын. Осы стратегия бойынша бүкіл мемлекет жаңағы өз жұмыстарын, жоспарларын жүргізіп отыр. Жол жоспардың ішінде ең негізгі тақырып осы сыбайлас жемқорлыққа қарсы қандай үлесімізді қоса аламыз деген нәрсе. Ол үлесті қосу үшін қандай әдістемелік тақырыптарды қоямыз, немесе профилактика дейміз бе, превенция дейміз ба, ол жағынан өте көп сұраныс болып отыр. Мемлекеттік қызметтік ұйымдар жалпы қоғам алдында ашық болуы тиіс. Қазақстан бұл тұрғыдан алғанда бір шама алға жылжи бастаған. Біздің елде де жемқорлыққа қарсы нақты қадамдар жасалып жатыр. Мысалы, мемлекеттік қызметкерлерге арналған парасаттылық мектебі бар. Онда кез келген қызметкер оқып білім алады. Бұл тәжірибе қай елге де қажет деп ойлаймын.